Бүгін Зүлхиджа айының 8-і, яғни қажылықтың алғашқы күні. Бұл күнді таруия деп атайды. Қазақша мағынасы суғару, сусындандыру. Бұлай аталуының себебі ежелде Мекке халқы қажылық өтеу ниетімен Минаға келушілерді сусындандырған екен. Бұл күні таматту қажылығын жасаушы қайтадан ихрам кет. Ихрам кеместен бұрын умраға ихрам киген кездегі амалдарды орындау керек. Автобустың келгендігін естіп, жолға қамдандық. Ассаламу алейкум, құрметті телекөрермендер. Мінекей бүгін Зүлхиджа айының 8-і, Алланың қалауымен қажылық маусымы да басталды. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям екі ақ матаның үстіне жамылғаннан кейін түйесіне отырып, Минаға қарай жол жүретін кезде Аллахумма лаббайка хаджан деп қажылыққа ниет еткен. Біздер мінекей қоғамдық көлікке отырып, Ансар Круиз компаниясының қажыларымен бірге Аллахумма лаббайка хаджан деп қажылыққа ниет еттік. Осылайша біз ихрамға кірдік. Бұл қажылықтың алғашқы парызы. Ендігі уақытта біз тәрбиемізді айтатын боламыз. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمت لك والملك لا شريك لك. Мінекей, Минаға жол тартып барамыз. Екі аралық жол қысқа болғанмен, көлік тығындарының көптігінен біраз уақытымызды жолда өткіздік. Минаға тек біз емес, әлемнің түкпір-түкпірінен келген миллиондаған мұсылмандар бара жатыр. Ал қажыларымыздың көңілдері көтеріңкі. Құлшылыққа деген құлшыныстар жоғары. Қажылар тәрбие айтуын үздіксіз қайталаумен болды. Жамаратқа тас ататын уақытқа дейін жалғасады. Бұл оның Рабысына бойұсынғанын, әміріне көнгенін, жан-тәнімен берілгенін, бағынған күйде не жүктесе де көтеруге дайын екенін білдіреді. Бір сағатты артқа тастап, Минаға да табан тіредік. Аллаға шүкір. Мінекей, ардақты ағайын, Алланың қалауымен Мина шатырлы қалашығына да аткөлік аман есен келіп жеттік. Ансар Круиз компаниясының қажылары және еліміздің өзге де өңірлерінен келген барлық қажылар осы қалашыққа келіп жайғасып жатыр. Мұнда болудағы негізгі мақсат 5 уақыт намазымызды оқу, тынығу және ең негізгі мақсат ертеңгі күні болатын қажылықтың негізгі парызы болған Арафат күніне дайындалу. Сауд Арабия корольдігі Мина шатырлы қалашығын 2 миллион адам жататындай етіп едәуір кеңейткен екен. Алла Тағала барлық құлшылықтарымызды қабыл етсін. Келген бойда шатырымызға орналасқан соң бесін намазын оқып, Қазақстан мұсылмандары діни басқармасы бекіткен имамдардың әсерлі уағызын тыңдадық. Имамдар қажылықтың маңызы туралы, Минада түнеу, Арафатта тұру, Музалифада қонудың хикметтері туралы азгем әңгіме өрбітті. Жамағат уағызды ұйып тыңдаған соң кешкі ас берілді. Дастарханның басында бір атаның баласындай жиналған жамағат сіз біздесіп тамақ жеп, арқа жарқа болып әңгіме айтып, өзара бауырмалдығын арттырды. Пайғамбарымыз оған Алланың игілігімен сәлемі болсын. Умра умраға дейінгі аралықтағы күнәлердің өтемі. Ал қабыл болған қажылықтың сыйы тек қана жәннат деген. Алла Тағала барша отандастарымызға және бүкіл әлемнен келген қажыларға осы қажылықта сабыр сақтап, көркем мінезбен дұға жасап, құлшылықтарымызды өз деңгейінде орындап, елімізге анамыздан жаңа туғандай күнәдан пәк күйде оралуды нәсіп етсін. Құрметті телекөрермендер, Асыларына телеарнасының түсіру тобының сюжеттері мұнымен біткен жоқ. Алла қаласа, алдымызда Арафат бар, Музалифа, Жамарат бар. Асыларынан ажырамаңыздар. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.